Коронавирус пандемиясына байланысты биыл қаламызда көгалдандыру жұмыстары кеш басталды. Ауа райының қолайлығына қарамастан, қаланың көркін келтіретін көптеген көгалдар мен гүлзарларда гүлдер мен өзге де декоративті өсімдіктер отырғызылмаған. Қаланың келбеті биыл қалай өзгеретіні жайлы келесі бейне материалымызда. Қауіпті індеттің таралуы биыл қаланы көгалдандыру жұмыстарына да кедергі келтірді. Түрлі өсімдіктер жайқалып өсетін орталық алаңның да келбеті бұрынғыдай емес. Дегенмен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімі мамандарының айтуынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қажетті қаржы да бөлінген. Қаланың көркі саналатын біздегі орталық алаңға семейліктер мақтан ететін бір емес екі субұрқа орнатылған. Былтыр осы уақытта мұнда түрлі өсімдіктер мен гүлдер отырғызылған болатын. Биыл аталмыш жұмыстар біршама кеш басталды. Мұның өзіндік себептері бар дейді коммуналдық мекеме мамандары. Вы знаете, у нас были елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты тұқымдар кеш сатып алынды. Бүгінде барлығы дайын, гүл отырғызу жұмыстары басталады. Бұл орайда қала тұрғындарынан да көп сауалдар түскен болатын. Барлығын назарға алып, аталмыш мәселе бойынша жұмыс істеудеміз. Соңғы екі айда үйде оқшауланған тұрғындар карантин тәртібі жеңілдетілгеннен кейін қалыпты өмірге біртіндеп оралуға дайын екендіктерін айтады. Дегенмен шаһардағы абаттандыру мен көгалдандыру жұмыстарына қатысты пікірлері сан қилы. Поздно об этом подумали. Бұл туралы кеш ойланған көрінеді. Барлығын алдын ала қолға алу керек еді. Алдағы уақытта қаламыз тек гүлденіп өркендей берсін. Два месяца дома сидела в карантине. Карантинге байланысты екі ай үйден шықпадық. Бүгін ғана далаға шықтым. Баған барлығы да бұрынғыдай көрінеді. В этом году цветом меньше. Биыл гүлдер біршама азайған. Дегенмен қала іші таза. Қаланы көгалдандыру жұмыстары қолға алынбаған сияқты. Биыл Семейдің абаттандыру мен көгалдандыру жұмыстарына қалалық бюджеттен 1 312 650 000 теңге бөлінген. Бұл қаржы қаланың келбеті мен санитарлық жағдайын жақсартуға бағытталады. Касательно благоустройства. Қаланы абаттандыру мен көгалдандыру жұмыстарына саябақтарды, сквер мен алаңдарды күтіп ұстау жұмыстары жатады. Аталмыш орындарда гүл егу шаралары қолға алынады. Гүлдердің сан алуан түрлері отырғызылады. Сондай-ақ жол белгілерін жауып, кедергі келтіретін ағаштардың басын кесу жұмыстары да қарастырылған. Жоспарланған кестеге сай гүлдер өлімнен де күшті монументінің алдында да отырғызылады. Бұдан бөлек оң және сол жағалаудағы көпір астындағы аумақтарды көгалдандырылады. Аталмыш жұмыстар Жеңіс саябағында да жүргізілетін болады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімі мамандарының айтуынша, мердігер мекеме, яғни Семей абаттандыру және көгалдандыру кәсіпорны гүл егу жұмыстарына кірісетін болады. Гүлназ Қаукен, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.